сабақты бастама жатып, мен сіздерге бір ұсыныс айтып, кеңес беріп жіберейін. Сіз міндетті түрде аптасына бір рет, немесе ең құрғанда екі аптада бір рет мультфильм ағылшын тілінде бағдарламалар, немесе жаңалық, немесе кино көруге міндетсіз. Себебі ағылшын тіліндегі әр түрлі жағдайдағы ситуацияларды көріп, соны тыңдап, солардың жаңағы іс-қимылдары, айтқан сөздеріне қарап үйрену үшін сол ағылшын тіліндегі мультфильмдерді көп көру керек. Аптасына бір рет, немесе екі аптада бір рет. Мультфильм деген себебім төмен деңгейден бастайсыздар. Киноны бірден көру қиындыққа туғызуы мүмкін. Ал енді сабақты бастасақ, at a hotel, отельде дейді. Vocabulary сөздік бірінші, hotel words, отельде керекті сөздер. Мына сандар мен мына сөздерді біріктіріп көріңіз. Пауза қойып орындаймыз. Енді тексереміз. Reception. Reception деген қабылдау, иә, мен. Келесі. A single room. Бір адамдық бөлме, міне. A double room. Екі адамдық бөлме, міне. Yeah. Reception екінші сан, single room үшінші сан, double room төрт, the lift. The lift міне бір, the ground floor. Ground floor дегеніміз подвал, немесе бірінші этаж, әр жерде әр түрлі саналады бұл. Бұл міне бесінші сурет, the bar, бар, алтыншы сурет. Келесі, you hear, сіз естисіз дейді. You say, сіз айтасыз дейді мынаны. Енді бірінші сіз пауза қойып, мынаны оқып, орындап көріңіз. Толықтырып орында не болады деп ойлайсыз, соны жазып көріңіз. Пауза қойып тапсырамыз. Жақсы, жазған жаттығудың барлығын дәптерге орындаңыз. Енді тексереміз. Good evening, sir. Қайырлы кеш, sir. Hello, I have a reservation. Сәлем, мен заказ беріп қойғамын дейді. My name is Mark Ryder. Мен есім Mark Ryder. Can you spell that, please? Оны әртеп айта аласыз ба? R-Y-D-E-R. For 5 nights, 5 күнге ма? Yes, that's right. Yeah, дейді. Can I have your passport, please? Паспортыңызды бере аласыз ба, дейді. Just a moment. Бір момент. Here you are. Міні, ала қойыңыз. Міні кейіңіз. Can you sign here, please? Мұнда қол қойып жібересіз ба, өтініш? Қол қойды. Енді, do you want a smoking or non-smoking room? Темек шегуге болатын, немесе шегуге болмайтын бөлме. Қайсысы керек сізге? Non-smoking, please. Темек шегуге болмайтын, шекпейтін бөлме дейді. Here is your key. Міне сіздің кілтіңіз. It's room 425 on the fourth floor. 4-ші этаждағы 425-ші бөлме. Thank you. Where's the lift? Рахмет. Лифт қайда дейді. It's over there, ол анда. Do you need help with your luggage? Багажыңызбен көмек керек па дейді? No, it's okay, thanks. Жоқ, рахмет. Enjoy your stay, Mr. Ryder. Mr. Ryder, осында қалғаныңызды ұнатыңыз дейді. Жақсы демалыңыз дейді. Thank you, рахмет. Lift дегеніміз British English. Британдық ағылшын тілі lift деп айтады. Elevator деп те айтады біреулер. Ол American English, американдық ағылшын тілі. Lift дейміз біз, оны Англияда lift дейді, американдықтар оны elevator дейді. Екеуі бір мағына. Түсінікті ма? Енді мен мынаны сөйлеймін, мен кідірген кезде сіз мына жерде бірақ өзіңіз туралы мәлімет беріңіз. Mark Ryder деудің орнына сіз өзіңіздің аты жөніңізді айтыңыз. Жарай ма? Бұл жерде Ryder-ге өзіңіздің аты жөніңізді айтыңыз. Ал енді сөйлесейік. Good evening. Can you spell that, please? For 5 nights? Can I have your passport, please? Can you sign here, please? Do you want a smoking or a non-smoking room? Here's your key. It's room 425 on the fourth floor. It's over there. Do you need help with your luggage? Enjoy your stay, Mr. Mrs. Жақсы.
Енді useful phrases, керекті сөздер. Sorry, кешіріңіз. That's okay, ештеңе кетпейді. What do you think? Қалай ойлайсың? Yeah? Не деп ойлайсың? How do you think? How деген қалай деген сұрақ, дұрыс па? How do you think деп көп адамдар айтады. Ол қателік. How do you think? Сен қалай ойлайсың демейміз. I think with my brain деп жауап береді ол кезде. Мен миыммен ойланамын. Ол тупой сұрақ. Үйтіп сұрамайды ешкім. Қалай ойлайсың? Әрине миыммен ойлайды. Олай сұрамаймыз. Біз ағылшын тілінде қалай ойлайсың дегенде what, не деген сұрақты қоямыз. What do you think? Сен қалай ойлайсың? Сен не деп ойлайсың? Yeah? What do you think деп сұраймыз. Сіздің ойыңызша, сіздің ойыңыз қандай? Yeah? Would you like another drink? Және ішетін керек па дейді, су немесе кофе болсын. I have to go now. Мен қазір кету керекпін дейді. Рахмет, осымен сабақ аяқталды.